сәлеметсіздер ме қалдарыңыз қалай өтініш біліп жүрегіме жазыласыздар ма лайк басасыздар ма иә yeah, рофл деген сөзі ағылшындардан келген сленг. иә yeah, толығырақ айтып керек емес роллинг бірдеме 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 оның бәрі маңызды емес қазақшалай айтқанда енді күлкіден өлдім деген сөз иә күлкіден жерде жатырмын деген сөз иә күлкіден өліп в общем хахадан жарылдым деген сөз негізінде иә yeah. бірақ снг да жалпы біздерде бұл түбегейлі басқаша негізінде сол ағылшындарды сол мағына берсе біздерде вообще басқа мағына екен былай официально ағылшындардан келген күлкіден өлдім деген сөз мысалы колл центр звондап сіз колл центрге звондапжатырсыз мысалы кез келген сіздің соққаныңыз біз үшін өте бағалы иә yeah, сіз бізге өте бағалы адамсыз біз сізді қатты бағалаймыз деп атады ғой рофлить етіп жатыр яғни бір степ қой степ деген и осы орысша степ деген типа троллить етіп жатыр я сарказм роф, троллит сол сондай рофлит рофлить ы иә тағы да рофлит деген бар рофл деген бар иә осы яғни бұл біздерде бұл біз уже біз басқаша мағына береді яғни степ бір жағынан кикілжің бар адамды кекілжіңді бар иә бірақ приколмен иә и осының бәрін рофл дейді иә мысалы қазақстанда кебір любой цитатаға астында джейсон стэтхэм деп жатады уже оның өзі бұл бөз суреттердің бәрі рофл ғой уже мысалы негізінен серьезны цитата ғой мынау все будет но не сразу деген бір хит болып кетті жиырма жиырмада ол не по идее ол степпен немен жазды әрең айтып бұл уже рофлить етіп тұр ғой примерно иә ыыы мысалы нұрлан кезінде ана түнгі студия нұрлан қоянбаев дегенде де көп приколдары несіне көп приколисттер степ яғни рофлить етеді мысалы кезінде нұрсұлтан назарбаев оған ыыы неге келгенде ең сүйекті каналыңыз і иә білем қазақстан телеарнасы деп тұренді ол уже рофлить етіп тұр сонда президенттің өзі сол кездегі күліп жүрген болатын өзі сұрақ қойды ғой сіздің ең сүйікті телеканалыңыз қандай деді иә біз қазақстан екенін ал басқасы қандай дегенде ол күліп жіберді яғни рофлить етіп тұр бұл жерде яғни рофлдың жаман түрі де бар жақсы түр көбіне жақсы түрмен рофлить етеді рофлю деген сөз бар яғни бір ренжіп нетіп жатасың ғой рофлю так мен барынша түсіндірдім енді лайк және подписаться деген кнопканы басыңыздар өтініш